Ассалаумағалейкум. Міне, бүгін бұйырса, айғырды әкеліп жатқан сәтіміз. Жаңадан Мұғалжардан айғырлар әкеліп жатыр. Кешеде екі үшеу келді, міне, бұйырса, тағы да біреуі, Еркін Қола. Сол тұқымдардан шыққан айғырымыз осы. Кешегіде де айғырларымызды әкеліп жатырық қой. Бүгін де, міне, әкеліп, соны қыстауға апарады, иншалла. Тоқмансайда өзімізде де бұрыннан 8 марттың тұқымдары, Залнырдың тұқымдары бар. Сонда солардың қыздарына осы айғырларды салмақ ойымыз, қан жаңартып жаймендеп. Кешеде екеуін әкелдік, енді, міне, тағы да біреуін әкеліп жатыр. Бұйырса, алдағы уақытта да әкелеміз деген ойлар бар осындай айғырларды. Тоқмансайға да осындай айғырларды әкеліп, қан шығарып, жаңадан қандарын жаңартып, сондай ниеттеміз, иншалла. Белді айғыр болсын.